Елімізде жыл сайын 1,5 миллион текше метр ағаш кесіледі. Оның 70%-ға жуығы отын, қалғаны өндірістік мақсатқа пайдаланылады. Әсіресе қысқы қытымыр көгілдір отынмен қамтылмаған теріскей тұрғындары осы бастан жылыту маусымына қамданып жатыр. Шалақын ауданындағы Ақсу ауылының тұрғындары елді мекен іргесіндегі қайыңның 15 жылдан бері жөн жосықсыз кесіліп жатқанына шағымданды. Көпшіліктің айтуынша, соңғы жылдары тұтас ормандар жойылып жатыр. Мәселенің мән-жайын теріскейдегі әріптесім Эльмира Кәленова анықтаған еді. Жарты ғасыр өскен ағаш қасқағым сәтте отынға айналды. Ақсу ауылының маңындағы бірнеше орман осылай аяусыз от алып жатыр. Жаппай кесу 10-15 жылдан артық болмаса кем емес. Бұл алаңдатарлық жағдай, себебі өскелең болашақ біздің ұрпағымызға не қалады. Шығуын шығады от ағам кескендерлердің, бірақ бұған бір адамның ғұмыры керек. Аққайыңдар өлкесі аталатын солтүстік Қазақстанда 546 мың гектар орманды алқап бар. Орта есеппен 6 мыңнан астам гектар жыл сайын отынға және өндірістік мақсатқа кесіледі. Ал егілетіні 1 мың гектарға жетпейді. Бірер апта бұрын ғана мына жерде қалың орман болған. Қаулап өскен ағаштардан қалғаны мына шырпы ауыл тұрғындарының айтуынша қайыңның бәрі отынға кетіп жатыр. Қазір заңды тұлғалар бір текше метр қайыңды жаздырып алу үшін 2900 теңге төлейді. Отын дайындаушылар оны кем дегенде 10 мың теңгеге сатады, яғни еселеп пайда табады. Мұнан 92 куб жаздырып алдым. 92 куб не істейсіз? Бір машинасын сатамыз ғой біз, 25 мыңға сатып отырмыз. Неше текше метр бар бір машинада? 5. Қазақстан ағаш қоры аз мемлекеттердің қатарында. Ел аумағының 5% ғана орманды алқап, сондықтан оны бейберекет отау кім-кімді болсын қынжылтады. Орман шірей бастағанда талап бойынша оны кесу керек. Орманшылар тұтынушыларға өздері қалаған жерден ағаш бере алмайды. Шалақын аудандағы жұмыс жоспарға сай жүргізіліп жатыр. Биыл өңірде 55 мың текше метр ағашты игеру жоспарланған. 30% орындалды. Соңғы 3 жылда теріскейде жерасты суларының көтерілуінен 17 мың гектар алқап қайың шіріп кетті. Бұл үрдісті қолмен тоқтату әзірге мүмкін емес деген құзырлы органдар әзірге шарасыз отыр. Эльмира Кәленова, Ерлан Қалиев, Қазақстан ұлттық арнасы.